Спортсмен из Грузии. Ему 26 лет. Рост 165 сантиметров. Рекорд ММА. 1 победа, 0 поражений и 0 ничей. Является чемпионом Грузии по ММА среди любителей. Победитель международного турнира по ММА M1 Challenge. Сосо Стечкина Нижарадзе! В синем углу казахстанский боец команды Алаш Прайд. Ему 30 лет, рост 175 сантиметров. Рекорд ММА 8 побед, 2 поражения, 0 ничей. Ермек является победителем международного турнира по смешанным единоборствам ММА Fight Nights, битва под Москвой. Победитель международного турнира по смешанным единоборствам Алаш Прайд ФС Бахадур. Талык Батырлары. Казахстан, 14 год. Победитель международного турнира по ММА RPAP. Ермек Анасатлау. Спортсмену в синем углу присуждается желтая карточка за нарушение регламента веса. Внимательно слушаем все команды. После команды стоп не работаем, сетку не держим. Локти не работают, колени в голову только Құрметті көрермен, екінші жұп 65-те 8 келі салмақта біздің қонағымыз Алматыға келіп отырған грузиялық Тбилиси қаласынан, Грузия астанасы Тбилисидан Сосо Стечкина Нижарадзе. Оның қарсыласы жерлесіміз Ермек Анасатлауов. Енді қонағымызға тоқтала кетсек, Сосо 26 жаста, бойы 165 сантиметр. Бір жекпе-жек өткізген екен, оны жеңіспен аяқтаған. Ермек 30 жаста, бойы 175 сантиметр, 8 жекпе-жекті жеңіп, екеуін тең ұпаймен аяқтаған. Алғашқы раунд Ермек өзін жақсы көрсетуде. Қазіргі соққыларын көріп отырмыз. Сәл ұзын Ермек, қолы да ұзын. Ермек жайлы айтатын болсақ, енді Ермек Аласат өзін алғашқы жекпе-жектерін, алғашқы төбелестерін ол тек бейне баяндардан қараған. Ол көбінесе UFC ойындарын жиі ойнайды. Ермек жайлы ақпарат ол көбінесе бейне баяндарды көріп дайындалады екен. Қазір көріп отырмыз, Ермек өзінің қарсыласының үстіне шығып алып, сәл ыңғайсыздау болып отыр. Барынша соққы жасауға тырысып жатыр. Көріп отырмыз, қарсыласының қолын қайыруға барынша әрекет жасауда. Мінекей мойыннан ұстады. Енді Ермектің әрекетін күтеміз. Ал Алаштың баласы барынша өнеріңді көрсетуге беліңді бекен бұл. Артынан шықтың. Мұна өте керемет сәт Ермек. Ал енді жоқ, өкінішке орай Ермек қарсыласын көтере алмады. Дегенмен де қарсыласының артынан шығып алып, желкесінен артқа қарап, барынша соққылар жасауда. Грузин спортшысы дегенмен де өте ширақ екен. Құлағанмен де тез тұрып алды. Ал Ермектің әрекеті, Ермек дегенмен де берілмейді. Барынша Ермек тағы да әрекет жасап көруде. Енді қарсыласын көтерді. Соншалықты қатты қарсыласын тастамады. Дегенмен де Ермек өте тамаша өнер көрсетуде. Барынша күшін салып жатыр. Қолын қайыруға. Қолын қайырды да мүмкіндігінше әрекет жасады. Қазіргі таңда Ермектің тарапынан соққыларды көрудеміз. Ал грузин спортшысы тек қорғануға ғана мәжбүр болып отыр. Айта кетейік, осы арқамен жату қарсыласқа бұл өте бір ыңғайсыз позиция деп жатамыз ғой, өте ыңғайсыз.
Өйткені қарсыласын астында жатқан спортшы қарсыласын көре алмай, тек қана соққа алуға мәжбүр болады. Қазір көріп отырмыз, өте тамаша соққа грузин спортшысы тарапынан. Ермек не қылар екен? Ермек қандай да бір жауап қайтарады ма екен? Кәнекей көрелік. Қазақтың баласы жинал. Көрейік, міне тіземен соққа. Мінекей тамаша. Жоқ, ал қазіргі таңда Ермек өте ыңғайсыз жағдай. Өте сондай бір ыңғайсыз сәт. Кім біледі, Ермектің орында болса, басқа спортшы қалай істер екен? Бақытжан? Да, действительно, очень интересно складывается этот поединок. Очень интересно складывается этот поединок. И сейчас уже казахстанский боец оказывается в невыгодном положении. Хотя, казалось бы, учитывая его преимущество в росте, целых 10 сантиметров выше Ермек Сосо. И вначале Тлауов выбрал тактику ближнего боя. Он увел своего оппонента в партер. И, казалось бы, в этой ситуации невыгодно для спортсмена с такими выдающимися данными. Но, тем не менее, ему удалось извлечь из этого выгоды и даже нанести несколько точных ударов. А вот когда он начал использовать уже свое преимущество в росте и в радиусе удара, тогда вот и пришла беда. Тогда и Сосо смог поймать ногу оппонента и перевести поединок в удобное для себя русло. Но сейчас Ермек, мы видим вот этот вот эпизод, когда грузинский боец заставил своего оппонента понервничать и болельщиков казахстанского клуба «Алаш Прайд» и болельщиков вообще казахстанских смешанных единоборств, казахстанцев, которые выступают в смешанных единоборствах. Ну а грузинский боец продемонстрировал очень высокий уровень подготовки, несмотря на то, что Ермек Тлауов обладает более внушительным послужным списком. Он не является в этом противостоянии явным фаворитом. Это продемонстрировала концовка первого раунда. Ну и судья подзывает, очень яростно жестикулирует, и артикуляция его действий должна передаться оппонентам, и которые уже сразу же начали очень нервно, очень динамично этот поединок, без разведки, вперед, как можно ближе к сопернику. Очень хороший боковой носил грузинский спортсмен. Еще один повторный удар, но уже ногой бил Тлауов, ответное действие, и пока ни один из панчей и киков не пошел в точку, туда, куда, в точку назначения, в точку, куда целился оппонент. Вновь промахивается Тлауов, и что оказывается снизу грузинский спортсмен, и это возможность на удушающий пытается взять казахстанец своего оппонента, не получается, но владеет инициативой именно Ермек, который учился боевым единоборствам по видеороликам, по видеоиграм. Удивительно, многие даже не поверят в это, но у него не было профессионального тренера до того, как он пришел в Алаш Прайд. Сейчас, конечно, ему уделяется особое внимание, так как он один из лидеров этого бойцовского клуба. Но не сладко сейчас приходится казахстанцу. Получает он в корпус несколько ощутимых ударов от представителя кавказской страны. Да, гости очень серьезно настроены в этом противостоянии, можно сказать, неофициальном чемпионате
неофициальной матчевой встрече сборная Казахстана против сборной мира. Но, как мы видели в первом раунде, Баги удалось все-таки преимущество своего оппонента нивелировать и добиться своей победы. Будем надеяться, что и Ермеку удастся поддержать почин своего соотечественника. Промахивается он. Очень сильный был замах. И если бы попал этот удар, то там вылетела бы не только капа. Судья подзывает своего оппонента. Здесь, похоже, было нарушение. Неужели он покажет желтую карточку грузинскому спортсмену? Нет. Обошелся устным внушением. Пожали друг другу руки оппоненты, и все началось сначала. Көрдік, грузиялық спортшы кіндіктен төмен ұрған секілді, оған төреші ескерту жасады. Ермектің бұған қайтарар жауабы қандай болар екен? Ермек Алясат Тлауов Алаш Прайд командасының үздік спортшыларының бірі. Бағана айтып өткеніміздей 8 жекпе-жекті жеңіспен аяқтап, 2 жекпе-жегін тең ұпаймен аяқтаған екен. Ал Сосо Нижарадзе Мия Файт командасының спортшысы бір жекпе-жегі өткізіп, оны жеңіспен аяқтаған. Қазір көріп отырмыз, спортшылар бір-бірімен құшақтасып алып, мынау Ермектің қарсыласының бойы сәл кішірек болғаннан кейін тізесімен тура маңдайынан тигізді. Бұл өте біз үшін, қазақ спортшылар үшін тамаша соққы, не деген соққы. Айналып тұрып, дәл басынан тигізді. Өкінішке орай, грузиялық спортшы сәл есеңгіреп қалған секілді. Ермек қайталағысы келіп еді, алайда болмады. Ермек, мінекей қазір көріп отырмыз, өте шапшаң қимылдауда. Грузия спортшысы Ермектің үстіне шығып алды. Қандайда бір әрекет жасауға тырысады. Тең Ермек өкінішке орай бір-екі соққы алып қалды. Әрине қатты емес, дегенмен де Ермектің тез аяққа тұрып кетуіне біз үміттіміз. Спортшылар шаршады. Шаршауға негіз бар, себеп бар. Қазір көріп отырмыз. Төреші қарады. Мынау не болды? Бір түсініксіз сәйт. Ермек көріп отырмыз. Ермек өзінің раундын жеңіспен аяқтады. Екінші раундта грузиндық спортшыға қолын қайырып жеңіске жетті. Грузин спортшысы Сосо Стечкина Нижарадзе ұтылып қалды, өкінішке орай. Ермек, жарайсың. Ермек, барынша керемет өнер көрсеттің. Өте тамаша. Осылайша екінші жеңісіміз қоржынымызда, Бақытжан. Да, действительно, поздравляю, Теонор. Поздравляю вас, уважаемые любители смешанных единоборств, болельщики казахстанской команды Алаш Прайд. Очередная победа и безоговорочная. Ермек Тлауов одержал ее своим излюбленным приемом, удушающим, болевым. Он смог сломить сопротивление грузинского оппонента, и это уже безоговорочная победа. Если, может быть, какой-то из экспертов мог придраться к победе Баги Сарикенова, то в этом случае никаких претензий, никаких возможных споров не должно быть, потому что оппонент сдался сам постучал по полу. Этот жест капитуляции, хотя
Мы видим, что грузинский боец продемонстрировал себя с самой лучшей стороны. И тут никаких к нему претензий нет. Очень хорошо отработал. Но